Ассалаумағалейкум, канал көрермендері. Мына қойларыңызды асылдандырғыларыңыз келсе, міне осы қылшық жүнді гисар қошқары сатылады. Тұқымдыққа өте жақсы, аяқтары жуан, көріп тұрғандарыңыздай, төс те алға қарай шығыңқы, арқасы, арка өте әдемі, мына құйрықтың орналасуы барлығы талаптарға сай келеді, құлағы, тұмсығы бәрі өте керемет. Сонымен қатар өте активный. Барлық отар қойларды өзі қашыра береді. Мына көріп тұрғандарыңыздай, өте мықты активный қошқар сатылады. Бағасы 300 мың теңге. Хабарласыңыздар 8 702 509 91 63 нөміріне. Кез келген өңірлерге салып жіберуге де болады. Болмаса, нақты алам деушілер байланыс телефонына хабарласып, сөйтіп келіп көріп алсаңыздар болады. Тағы да қайталап өтейін, 8 702 509 91 63. Мына қойларыңызды асылдандырғыларыңыз келсе, асыл тұқымды қылшық жүнді гисар қошқары. Өте активный, биік, ұзын.